Баршаңызға сәлем. Бүгінгі видеода қарапайым PowerPoint арқылы осындай өте әдемі презентацияны жасауды үйренетін боламыз. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен бізге суреттер қажет болады. Ол суреттерді мен қарапайым ғаламтордан аламын. Байқасаңыздар, мен оны ағылшын тілінде іздеймін, өйткені варианттар көп, әрі де олардың сапасы мықтырақ болады. Маған фото PNG форматында қажет. PNG формат дегеніміз артқы фоны жоқ суреттер. Бірінші суретке басып қарайтын болсақ, ең бірінші назар аударатын нәрсе олардың сапасы. Оның сапасы жақсы, және де артқы фоны жоқ, яғни PNG форматында. Сондықтан осы суретті алып, копировать етіп, өзімнің слайдыма қоямын. Бізде сурет қойылды. Байқасаңыздар, оның артқы фоны жоқ. Енді мышканың оң жағын басып, оны обрезать арқылы әр қайсын бөлек-бөлек кесіп аламын. Мысалы, біріншісін осылай кестім, одан кейін оны выделять етіп, Ctrl мен Shift-ті басып тұрып, оңға қарай жылжытамын. Одан кейін мышканың оң жағын басып, обрезать таңдаймын да, келесі бөтелкені осылай қойып аламын. Дәл солай қалғандармен де қайталаймыз. Менің жағдайымда осы төрт сурет мен үшін жеткілікті. Қалауларыңызша үшеуін, бесеуін қолдансаңыздар болады. Одан кейін барлығын осылай выделять етіп, оны оңға қарай жылжытамыз, және де олардың ара қашықтықтарын береміз. Соңғы суретті осылай ығыстырып, одан кейін барлығын таңдап аламын да, форматқа өтіп, оны дүзеп аламын, яғни распределить по горизонтали арқылы дүземі. Сол кезде PowerPoint автоматты түрде ара қашықтықтарын беретін болады. Бұдан кейін артқы фоның түсін береміз. Ол үшін мышканың оң жағын басып, формат фонаға өтеміз. Сплошная заливка арқылы, мұндағы пипетка арқылы әр бір бөтелкенің палитрасына сәйкес түстерді таңдаймыз. Мысалы, біріншісі ол бізде қызылға келеді. Енді оны қарайтын болсақ, бұл жердегі бөтелке артқы фонмен сливаться етіп тұр, яғни дұрыс көрінбейді. Сондықтан барлық бөтелкеге мен көлеңке беремін. Ол үшін осылай барлығын белгілеп аламын да, форматқа өтіп, эффекті для рисунка, тень және де ортада тұрған осы көлеңке түрін таңдаймын. Бірақ бұл тым қатты, сондықтан оны дүзеп алайық. Ол үшін мышканың оң жағын басып, формат объектіге өтеміз. Бұл жердегі оның параметрлерін өзгертеміз. Ол бізде 80% және де 10-ға тең болсын, сол кезде біздің көлеңкеміз жып-жинақы болады. Енді бізге тік төртбұрыш қажет болады, оны таңдап, осылай слайдтың дәл жартысын алып тұратындай етіп сызып аламыз. Одан кейін оның контурын алып тастаймыз да, оның түсін дәл фондық түспен бірдей етіп аламыз. Одан кейін бізге сызық қажет, ол сызықты сызып алу үшін дәл осы бөтелкенің биіктігімен бірдей болу қажет, сондықтан осы нүктелерді пайдаланып Shift арқылы түп түзу сызықты сызып аламыз, оның түсі ақ болсын, және де оның қалыңдығы 1.5-ке тең болсын. Одан кейін Shift арқылы осылай дәл ортасына жылжыта қоямыз. Осы екі фигураны, яғни тік төртбұрышпен сызықты осылай белгілеп аламыз да, мышканың оң жағын басып, на передний план ретінде аламыз. Ендігі бізге қажет логотип, ол логотипті де дәл жаңағыдай қарапайым ғаламтордан аламыз. Мен оны Fanta Logo PNG деп алдым, одан кейін мышканың оң жағын басып, копировать етіп аламын да, өзімнің слайдыма қоямын. Бұдан бөлек, мына жердегі надпись арқылы текстті жазып аламыз да, оны слайдымызға қоямыз. Мысалы, бірінші текст бізде таң қурай, оның шрифтін берейік, және де оның размері, әрі оның түсі. Оның түсі артқы фонның палитрасына келеді, бірақ көрінбей қалды деп қорпаңыздар. Мына стрелканы басып, другие цвета, оны сәл қоюлау қылып аламыз. Окей арқылы бұл тексті слайдымызға осылай қойсаңыздар болады. Не үшін олай екен, қазір түсіндіремін. Бұның үстінде тағы да бір текст тұрады. Бұл артқы фондағы текстінде дизайнға сәйкес келеді. Одан кейін Ctrl-ды басып тұрып, тағы да оны копировать етіп аламыз, бірақ бұл жолы оның шрифті өзгеше болады, және де оның өлшемі де түсі де өзгеше болады. Оның түсі ақ болсын, және де осындай тең текстті, яғни текстік көлеңкені береміз. Алғашқы әрпі кіші әріптен басталғаны жөн болар. Осы екі тексті дәл ортасында тұратында етіп алатын алу үшін екеуін осылай выделять етіп аламыз. Форматқа өтеміз, выровнять арқылы оны центр бойынша, және де дәл ортасы бойынша түзеп аламыз.
Одан кейін өзіңіздің осына текстіңізді қойсаңыз болады, бұл жайғана мысал ретінде алынған. Енді бірінші слайдты дублировать етіп, мына суреттерді таңдап аламыз да, оны солға қарай жылжытамыз. Яғни сурет алдыңғы бутерге мына тіктөртбұрыштың артында қалып кетуі қажет. Одан кейін оның артқы фонын формат фоны арқылы, дәл жаңағыдай пипетка арқылы осылай өзгертіп аламыз. Соған сәйкес мына жердегі тіктөртбұрыштың түсі де өзгереді. Мына жердегі текстік түсі де өзгереді. Оны сәл қоюлау етіп аламыз, дәл жаңағыдай другие цвета, және де кішкене қоюлау түс. Және де оны өзгертуді де ұмытпаңыздар. Бұл бізде апельсин. Енді осы екеуін выделять етіп аламыз да, формат фонаға өтіп, дәл жаңағыдай выровнять арқылы түзеп аламыз. Дәл осы процесті қалғандармен де қайталаймыз, дублировать етеміз, осылай тіктөртбұрыштың артына жібереміз, артқы фондық түсті өзгертеміз, пипетка арқылы, келесі ол менде жасыл, тіктөртбұрыштың да түсін өзгертеміз, және де мұндағы текстің да түстерін береміз. Әрине ол сәлі қойылау болады. Мінекей дәл осылай текстарды өзгертіп, суреттердің орнын ауыстырып аламыз. Содан соң екінші, үшінші, төртінші слайдтарды шрифт арқылы таңдап, переходы мәзірінен трансформация переходын қолданамыз. Сол кезде өте әдемі эффект пайда болады. Сіздер де осы презентацияны жасап көріңіздер. Видео пайдалы болды деген ойдамын. Қазақ тілді контент қолдау мақсатында достарыңызбен бөлісіп, пікір қалдырып, лайк басып кетіңіздер. Келесі видеода жүздескенше.